елімізде шағын және орта бизнес субъектілері белсенді жұмыс істеп жатыр сонымен бірге кәсіпкерлер де көбейген өткен жылмен салыстырғанда бизнес өкілдерінің саны 18 ке процентке артқан ұлттық экономика министрлігі өкілінің сөзінше қазір 2 миллион қырық мың кәсіпкер кәсібін дөңгелетіп отыр сәйкесінше өнім шығару көлемі де артқан былтырғымен салыстырғанда 23%-ға пайызға көп түскен пайда көлемі 28.7 триллион теңге саланың дамуы жұмыссыз азаматтардың санын азайтуға сеп болып отыр. 4 миллион 272 мүмін астам адам шағын және орта бизнесте жұмыс дейді бұндай көрсеткіштерге әрине ә, мемлекетте жүргізіліп жатқан бірнеше мемлекеттік қаржылық және қаржылық емес бағдарламалар өзінің ақпалын тигізуде кәсіпкер жима бір пайызбен нарықтық пайызбен екінші деңгейлі банктан несие алса оның он пайызы субсидияланып сегіз пайызбен ауылдық жерлерде жеті пайызбен жеңілдетілген несие беріледі